Жаңа жылда мен 21-ге толайын деп жатырмын бұйырса. Сол бірінші подругаларыммен, одан кейін сестраммен қарсы аламын. Жаңа жыл жұмыста болатын сияқтымын. 12-де жұмыста боламын. Жаңа жылда, Құдай қаласа, жігітіммен қарсы аламын бірге. Жаңа жылда мен өзімнің отбасыммен бірге қарсы аламын. Ата-анамның қасында боламын. Ата-анамызбен қарсы аламыз үйде. Ешқайда шықпаймыз. Новый год мы будем отмечать в семье, а потом поедем гулять с друзьями. Да. Друг с другом. Бұйыртса ауылда. Ата-анам жанында, бауырларым жанында. Құдай қаласа. Алматыда, осы Алматыда отбасыммен бірге бәріміз. Жаңа жылға бұйырса өзім қалама кетем Ақтауға. Ата-анамның отбасының арасында, сонымен бірге туыстарым арасында күтіп аламын. Бұл барша халықтың мерекесі ғой. Сондықтан да достарымның арасында, жақындарыммен қарсы аламын деген ойдамын.